المسجد جنندي أيضا برمي صلى الله عليه وسلم مرين حديث, حديث أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لزر نزل به فإن كان لابد متمنيا للموت فليقل اللهم أخييني ما كانت الحياة خيرا لي деген екен муттафахуналау муслим уә бухари осы хадистің мағынасында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге анықтан артық анық түсіндіріп жатыр басына түскен түскілік қиындыққа апат күлпатқа байланысты ешкім өзіне өлім тілемесін деді егерде өлім тілеуден басқа шара қалмаған болса онда ол аллахым иә жаратушы ием маған дәл осы сәтте өмір сүру қайырлы болса өмірімді ұзарта көр ал егерде ал егерде маған дәл осы сәтте ә, арғы дүниеге аттану жақсы болса менің жанымды ала деп айтсын деді құрметті ағайын өмір болған жерде тіршілік болады тіршілік болған жерде қиыншылық болады өмірде ыстық суығы болады жақсы жаманы болады небір түскілік мәселелер болады апат болады күлпат болады немесе бір мусибат болады міне сол кезде адамзат баласы өзіне өлім тілемеу керек адамзат не үшін өзіне өлім тілейді өте қатты қиналғандықтан мына өмірдің таршылығын зардабын қатты көргендіктен кейбір адамдар өздеріне өлім тілеп жатады сол кезде мүмкіндігі болғанынша өлім тілемеуіміз керек хадистің барысында солай айтылады аллаға тапсыруымыз керек бұл алланың емтиханы деп білуіміз керек және жаратушы ием осы түскілікті осы қиындықты сен маған емтихан есебінде бердің және осы қиындықтан оңай өтуді маған алла өзің нәсіп ете көр жәрдем бере көр деп алладан сұрауымыз керек құдай құрани кәрімде айтады ғойқандай да бір қиындық жағдай түскен кезде біріншіден сабыр менен және намаз оқуменен менен жәрдем сұраңдар мен сабыр етушілермен біргемін демек құрметті ағайын қазіргі таңда да келешекте де қандай да бір қиындық келетін болса ол біріншіден алла тағала тарапынан келді деп есептеуіміз керек және сол қиындықтың шешімін алладан сұрауымыз керек сабыр етуіміз керек және өзімізге өлім тілемеуіміз керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның бұл мүбарак хадисі айтуынан келіп шығатын мәселе ғұламаларымыз айтқан екен қиямет қайым жақындаған сайын мұсылмандардың басына өте қатты қиындық болады келешекте күннен күнге сағаттап тіпті минуттап та кез, кезе, кезінде қиындық сәттер келе бастайды ауыр қиын бола бастайды сол кезде адамдар кейбіреулер өздеріне өлім тілейтін жағдай туат деген екен сол мәселе бойынша айтылған хадисте ондай өте қатты қиналған кезде ә, біз алладан сұрауымыз керек раббым хайран я рабби өзің көріп тұрсың міне барлық қиындық жан жақты қысып бара жатыр өмір сүру жүде қиындалып бара жатыр сол кезде дәл осы сәтте маған өмір сүру дұрыс болса өмірімді ұзарта көр ал егердеал егерде дәл осы сәтте маған өмір сүргеннен гөрі арғы дүниеге аттанғаным жақсы болса онда менің жанымды ала көр арғы дүниеге мені аттандыра көр деп сұраңдар деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям құрметті ағайын біз мұсылмандар ә, сөзіміздің соңында қорытындыла айтатымыз, біз мұсылмандар алладан үнемі өзімізге де елімізге жұртымызға жақсылық сұраймыз жақсылықты дұға етеміз бірақ егерде басымызға бір қиындық емтихан мәселесінде келе қалатын болса онда сабыр етуіміз керек намаз оқып алладан жәрдем сұрауымыз керек және аллаға ісімізді тапсыруымыз керек алла тағала елімізді аман жұртымызды тыныш қылсын аспанымызды ашық қылсын көк байрағымыз қияметке дейін желбіреп тұруды алла нәсіп етсін